Кентау қаласының 60 жылдан астам тарихы бар. Кезінде Кеңестер одағына кен орындарымен танылған кеншілер еңбекшілер қаласы. Шағын шаһар бір шақтары Мырғалымсай, Ащысай деген кен орындарымен аты алысқа жетті. Өндіруге ыңғайлы, өндірушілерге жайлы қала. 80-90 жылдары жайлы өмірден мән кетіп, кен орындары жабылып, жұрт жұмыс іздеп сабылып, Кентау ұзақ жыл қамығып еді. Моноқалалар тізіміне кіргеннен кейін Кентаудың тіршілігіне қан жүгірді. Қазынадан қыруар қаржы бөлінді. Қаланың өңі кірді. Осы күні 90 мыңнан астам халқы бар. Орнын тапқан оңалар демекші. Қалаға біртіндеп кірген беттен түп түзу кең көшелері, қас-қатар тәртіппен салынған көп қабатты үйлері, үлкен аллея бар. Тарихтан белгілі 1936 жылы Ащысай руднигі құрылады. Алудан шыққан металл Шымкентте қорғасын зауытының ашылуына негіз болды. Ащысай кен орны Қазақстаннан майданға кеткен әрбір 9 оқтың 7-ін өндіріп берді. Қаратаудың қойнауы құт береке. Кентаулықтар өздерін еңбекшілер мен батырлардың ұрпағымыз дейді. Шағын қаладан 6 еңбек ері, 1 социалистік еңбек ері, 2 Ленин премиясының лауреаттары шыққан. Қала көптің елеулі еңбегімен, маңдай терімен тұрғызылды. Ендігі тілек қаламызды қайтадан кеншілер шаһарына айналдыру. Биылғы оқу жылында 706 бітіруші түлектің 494 оқушысы ұлттық бірыңғай тест тапсыруға өтініш білдірген. Халықаралық олимпиадалар мен түрлі білім байқауларында жеңіске жеткен 9 оқушы жоғарғы оқу орындарының гранттарына ие болып үлгергендіктен сынақтардан босатылды. Ұлттық бірыңғай тестке 485 оқушы қатысты. Қала бойынша жалпы орта балл 94 баллды құрады. Ұлттық бірыңғай тестке қатысқан бітіруші түлектер еш қиындықсыз кедергіден өткендерін айтады. Бұл әрине оқыған білім мен тоқыған ілімнің нәтижесі. НТ ойдағыдай болды. Сұрақтар бәрі нормально. НТ көңілінен шықты. Математиканың сұрағы сәл қиындау болды, қалғандар өзім жаттағаным келді. ОБТ былайша жақсы өтті. Қиын болған жоқ, мен үшін оңай болды. НТ прошло нормально. Я ожидал, что будет намного хуже, намного строже, но на самом деле было нормально. Вот, вопросы были легкие. Один предмет был такой сложненький, но в целом нормально. Жылдағы дәстүр бойынша бітіруші түлектерге арнайы бітіруші түлектер кеші өткізілді. Жоғары көрсеткіш көрсеткен қала мектептерінің ұстаздары, алтын белгі, үздік аттестат иегерлері, олардың ата-аналары қала әкімінің және қалалық білім беру бөлімінің мақтау қағаздарымен марапатталды. Осы іс-шараны қалалық білім беру бөлімі Шәмші Қалдаяқов атындағы Мәдениет сарайында ұйымдастырды. Өз мақсатыма жеттім, алтын белгімді ақтадым. Бұл іш мен барлық өзім ата-анама, мұғалімдеріме және де достарыма алғысымды білдіргім келеді. Және де мен ОБТ-да өзімнің жақсы білімімді көрсеттім, және де Қазақстанның өркениетіне мен өз үлесімді қосамын деп айта беремін. Соңғы 5 жылдағыдай біздің мектеп бітіруші түлектеріміз тағы да бүкіл Кентау халқының мерейін үстем қылып, аспанға айды бірақ шығады. Облыс бойынша жалпы 94 балл, орта балл 94 балл жинап, облыста бірінші орын алды, мен ойлаймын, республикада бірінші орын. 2011-2016 оқу жылдары балапан бағдарламасы аясында 15 балабақша, 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасы бойынша жаңа үлгідегі 4 мектеп ашылды. Жұлдыз, Болашақ, Қобыланды, Айша Бибі, Сәуле, Алпамыс, Шұғыла, Көктем, Әйгүл, Қарлығаш, Балдырған, Мәншік, Құлыншақ және жекеменшік Еркетай балабақшалары ашылды. 1050 адамға жаңа жұмыс орындары ашылды. Балапан бағдарламасы 50%-дан 80%-ға орындалды. 2011 жылға дейін 7 балабақша болса, қазіргі таңда 22 балабақша жұмыс істеуде. 2011-2016 оқу жылдары Кентау қаласында 1200 оқушыға арналған нөмір 10 жалпы орта мектебі, Қарнақ, Төрткүлтөбе, Шаштөбе мектептерінің құрылысы бітіп, жаңа ғимараттар пайдалануға берілді. 4 мектеп жаңа тұрпатты мектеп қатарына өтті. Олар нөмір 1-14 мектептер гимназия статусын алса, нөмір 19 Қашқари мектептері лицей статусын алып, жаңаша жұмыс жүргізуде. 2012 жылы тұңғыш рет Кентау қаласында Әлия Молдағұлов атындағы нөмір 19 мектеп лицей базасында тест орталығы ашылды. Биылғы оқу жылы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесіне орай Кентау қаласында Ертөстік балабақшасы және Байылдар ауылында 200 оқушыға арналған жаңа мектеп ашылды.
білім күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Және алдағы уақытта барлық уақытта сіздерге табыстар тілеймін. Мына сіздер мен біздер үшін бүгін ерекше күн болып отыр. Бүгін біздің ауылымызда, Байылдыр ауылында көптен бергі халықтың арманы, осындағы тұрғындардың сұранып жүрген өтініші, соны мына облыс әкімі көріп, осыған тиісті қаржы бөліп, жаңа заманауи үлкен 200 орындық мектеп пайдалануға берілді. Мен ойлаймын, ауылда бұдан үлкен қуаныш болуы мүмкін емес. Себебі барлығымызда қолымыздан келгенше жастарымызға білім алуына, тәрбие алуына, үлкен азамат болып өсіп жетілуіне біз жұмыс жасауымыз керек. 2011-2016 оқу жылдары директорлар корпусы жаңаланып, нөмірі 2, 5, 8, 9, 10, 12, 16 және Төрткүл төбе мектеп директорлары тағайындалды. Соның 9-ы директордың оқу тәрбие ісі жөніндегі орынбасарларынан көтерілді. 14 мектепке химия, 16 мектепке биология, барлық мектептерге физика кабинеттері берілді. Сондай-ақ Кентау қаласындағы барлық мектептерге өзін-өзі тану кабинеттері беріліп, толық талапқа сай жабдықталды. Қала бойынша 23 мектепте 37 информатика кабинеттері жұмыс істейді. Білім жүйесін дамытуда заманауи оқу құралдарының әсері бар екендігі белгілі. Ленинг жобасына нөмір 1, 4, 12, 14, 16, 19 және Махмуд Қашқари мектептері қосылды. Тозығы жеткен 300-ден астам компьютерлер ауыстырылды. Үйде оқитын мүмкіндігі шектеулі балалардың жұмыс орындарын бағдарламалық техникамен қамтамасыз ету үшін 140 оқушыға арнайы компьютерлер алып берілді. Мектептерде әбден тозығы жеткен және еңбек пәнінің мемлекеттік стандартын орындау мақсатында темір өңдеу станоктары, тігін машиналары ауыстырылды. Барлық білім беру мекемелеріне 100% бейнебақылау камералары, өртке қарсы дабыл қаққыштар орнатылды. Мектептерге жылу өлшегіш құралдары қойылып, кіші қазандықтар ауыстырылды. Мұғалімдердің мәртебесін көтеру, оларға қолдау көрсету мақсатында тұңғыш президент күніне орай қалалық білім беру бөлімі арнайы мұғалімдердің даңқ галереясын және интернет басылымын ашты. 70-ке жуық ұстаздарға арнайы сертификаттар және төс белгілер тапсырылды және олардың еңбектері интернет басылымға жарияланды. Ұстаз деген жарық нұры ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның, бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ұстаздық ету уақыт ұту емес, өзгенің бақытын аялау, өзінің уақытын аямау. Ұстаз болу бақыт әрі абырой, ұстаз деген шәкірттердің айнасы.